Еңбегімен ел ықыласына бөленген жан. Жетісу облысының Панфилов ауданында тұратын Күләш Айтжанованы ел жұрт осылай деп атайды. Жастайынан масақ теріп, қой қырқып, ұзақ жылдар бойы жүгері өсірген қазақтың қайсар қызы жүктелген жұмысты үйіршықша айырып, үнемі өз қатарының алды болды. Еселі еңбегі бағаланып 32 жасында еңбек ері атағы берілді. Бүгінде ел анасы аталған Күләш Айтжанова мен аймақтағы тілшіміз Шыңғыс Қалиден тілдесіп қайтты. Бір жаққа кетсе, мыналардың обалына қалам деймін. Кәдімгідей сөйлесіп, сырласып, осы мен әңгімемді айтып, осыған мұңымды айтам. Күләш Айтжанова саналы ғұмырын дала аруы атанған жүгері өсіруге арнады. Содан болар күні бүгінге дейін өсімдік атаулыға жаны құмар. Үйі гүлге, ауласы жасыл желекпен көмкерілгені соның дәлелі. 80-нің сеңгіріне шықса да, оның бәріне өзі күтім жасайды. Себебі еңбекті өмірлік ұстанымына айналдырған. Ел анасының балалық шағы соғыс жылдарына тұспа-тұс келіп, ауыр жұмысқа ерте араласты. 13 жасынан бастап ерлермен иық тіресе еңбек еткен. Кейін бір қойды 3 минутта қырықтым дейді кейуана. Қой қырқу деген ол өте ауыр жұмыс, ерлердің жұмысы. Сода жығылып, сүрініп жүріп, мен елдің алдына шықтым. 15 жыл мен қой қырықтым. Өзінің сезоны кезінде ғана, басқа уақытта. Ал енді мына 57-ші жылдан бастап мына жүгерімен айланыстым. Сонда 40 жыл мен кетпен жаптым. Сол еңбегімнің арқасы шығар, халқымның қолдауы шығар, Алланың маған берген дәулеті шығар. 32 жасымда кеудеме мынаны тақтым. Күләш апа төсіндегі медальдің 2 тармағы енелерімдікі. Біреуі жолдасыма тиесілі, қалған екеуі өз еңбегім деп біледі. 40 жылдан аса отасқан жарымен ол 2 қыз тәрбиелеп үлгілі отбасы бола білді. Ел анасы бүгінде аймақта өтетін қоғамдық шараларға жиі қатысады. Өскелең ұрпақты елжандылыққа, еңбек сүйгіштікке тәрбиелеуге атсалысып келеді. Реті келгенде өзекті мәселелерді де көтеруді ұмытпайды. Ең қажеті қазір мына балапандарды дұрыс тәрбиелеу үшін жақсы мектеп керек. Білім алатын ордасы керек. Екінші, солардың жаздық каникулда демалатын лагері керек. Балалар үшін, артымызда ұрпақтарымыз үшін. Одан кейін жақсы баниса дейміз ғой енді. Сондай орын керек. Жастар елін, жерін, жердің қадірін білсін. Адалдық керек, тазалық керек, бауырмалдық керек, ұйымшылдық керек. Өмірі еңбекпен өрілген Күләш Айтжанова бүгінде ел жұртының ыстық ықыласына бөленіп отыр. Салтанатты жиынға шақырылып, 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесінде де ел анасына айрықша құрмет көрсетіледі. Күләш апамыз біз үшін үлгі өнеге, өзінің жастайынан еңбек ері атанып, еңбегінің бәрі тек қана осы ауыл шаруашылығына арнаған нағыз қазақ елінің, қазақ қыздарының нағыз эталоны деп айтуға болады. Бұл кісіден алып жатқан тәлім-тәрбиелеріміз өте көп. Біздің мақтанышымыз. Еңбек ері Күләш Айтжанованың балалығы ауыртпалықпен, жастығы еңбекпен өтті. Бейнетінің зейнетін көріп отырған ел анасының ендігі тілегі, елінің азаттығы, халқының амандығы. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан.